Ал Қостанай облысында қолөнердің жаңа түрі дамып келеді. Рудный қаласының тұрғыны Бақтыбай Кенжеғұловтың моншақтан тізіп түрлі бұйымдар жасай бастағанына бір жылдан асты. Мүмкіндігі шектеулі жан енді үйірме ашып өнерін тағдырластарына үйреткісі келеді. Ісмердің ең үлкен арманы елордада өтетін Экспо 2017 көрмесіне қатысу. Қолөнер арқылы Қазақстанды әлемге танытқысы келетін шебермен жүздесіп қайтқан тілшіміз Абылай Мауданов әңгімелесін. Мұқтаждық мұң өнердің анасы. Денсаулығы сыр берген Бақтыбай Кенжеғұлов көңілін аулайтын кәсіп іздеп, бірде оңтүстіктегі Сарыағаш ауданына жол түсіп, моншақтан бұйым жасайтын шебермен жолығып, осы өнерді үйренді. Қазір әбден төселген. Бүгінде оған Кеншілер қаласында кәдесиға тапсырыс берушілер көбейіп келеді. Мынандай сөмкелерге заказ келеді туған күндерге. Мысалы үшін дәл осы уақытта, мысалы үшін 11-12-де айтып кететін болса, ертең кешке дейін дайындап беремін. А бұдан үлкендерге болса, 3 күн, 4 күнге кетіп қалады. А мынандай гүлдер болатын болса, мысалы үшін әбетте келсе, кешке туған күнім керек болады десе, 3 гүл дайындап берсе, 3 гүл дайындап беруге болады. Уақытым керек. Бір гүлді анық кезістегенде 20 минутта бітіремін. Моншақтарды есеппен түзу, қалыпқа келтіру, тастардың үйлесімін табу оңай шаруа емес. Темірдей төзім, ұшқыр қиял керек. Мұндайда Бақтыбайға келіншегі Гауһар көмектеседі. Ісмердің ең бірінші сыншысы да, қолдаушысы да жұбайы. Көз жауын алатын әр бұйым көз майын тауысқан жанкешті еңбекпен келеді. Мысалға мына итті істесе, кейінгі ит ондай болып шықпайды. Әрқайсысы әртүрлі болады. Біріншіден бұл таза ай. Екіншіден көздің жауын алатын, үшіншіден әсем, әдемі көрінеді. Әрбір істелген заты сұранысқа ие. Бақтыбай екінші топтағы мүгедек, кемтар екемін деп мемлекетке масыл болатын адамың ол емес. Шебер кәдесиден бөлек ұлттық нақыштағы бұйымдар еліміздің рәміздерін тоқиды. Олардың бәрі бүгінде саудаланып кеткен. Қолөнерші Қазақстанның мақтаныштарын енді халықаралық деңгейде насихаттауға ынталы. Ақорданы істеп көрдік, әдемі шықты. Пирамиданы істеп көрдік, ол да әдемі шықты. Енді ойым осы курортты аймақтар бар, Қазақстанда курортты аймақ. Солардың көріністерін істеп, нәсіп қылса, Экспо 17-ге шығару. Курорттық ойын орындарды таңдаған себебім, Қазақстанға қанша шет мемлекеттен адам келсе, сонша бюджетіміз ұлғаяды. Елбасымыздың да мысалы үшін мақсаты сол болып тұр қазір. Қолөнерші Өзбекстаннан 2000-ші жылы елге оралып, алғашында оңтүстік Қазақстанда тұрды. Рудныйға 5 жыл бұрын көшіп келді. Содан бері пәтер кезегінде тұр. Жеке пәтерге ие болса, мүмкіндігі шектеулі жандарға арнап, тегін қолөнер үйірмесін ашар едім, дейді ол. Абылай Мауданов, Ермек Мұхамедияров, Қостанай облысы, 24 кезет.